Номері 27 өмірзақ жалпы білім беретін мектеп коммуналдық мемлекет мекемесінің бастауыш сынып мұғалімі Айтбаева Гүлмира Нұрлыбаевна. Оқушының білім сапасын арттырудағы мақсаты қандай? Сапалы білім беру арқылы оқушының жеке дамуын қамтамасыз ету, әр баланың қабілетіне қарай бағыт беру, бейімін ашу, оқушыларды пәнге деген қызығушылығын арттыру, интерактивті әдістер, ойын, жобалық жұмыс, АКТ қолдану арқылы қызықты ету, оқушыны ойлауға, ізденуге, өз бетімен білім алуға баулу, сын тұрғысынан ойлау, зерттеу, шығармашылық тапсырмалар арқылы. Менің алған әдісім алтын сақа геймификация әдісі. Бұл әдісті алған себебім ұлттық құндылықты дәріптеу мақсатында алтын сақа әдісін алдым. Бұл әдіс оқуға деген қызығушылық арттыру мақсатында ұлттық құндылықты дәріптеу үшін осы алтын сақа әдісін пайдаланамын. Бұл алтын сақа әдісін сабақтың кез келген бөлімінде қолдануға болады. Сабақтың басында, ортасында, соңында. Басында қолданатын болсақ, топқа бөлуге болады асықтар арқылы. Ортасында қолданатын болсақ, анимациялық ойындар арқылы әртүрлі сұрақтар жасауға болады. Және соңында асықтар арқылы кері байланыс жасауға болады. Мысалы, қоржынға асықтарды жинау арқылы кері байланыс жасауға болады. Бұл алтын сақа әдісі арқылы өзіңіздің ұшқыр әртүрлі ойларыңызды қосып, қызықты етіп өткізуге болады сабақтарымызды. Алтын сақа сабақтың әр кезеңінде мотивациялық сөздер жазылған алтын сақаның оқушыларға әсері тек білім беру емес, сонымен қатар оқушының ішкі сенімін, ынтасын, белсенділігін арттыруға үлкен рөл атқарады. Мысалы, ешқашан берілме, тек алға, жарайсың сынды сөздер жазып, баланы мотивация беруге болады оқушыларға. Және жаңа айтып өткенде осылай топқа бөлуге болады. Алтын сақа арқылы топқа бөліп, бұл жай ғана ұйымдастыру емес, ол сабақты алға жасатын ерекше атмосферамен бастауға мүмкіндік береді. Және жаңа атап өткенде осылай асықтарға сұрақтар жасыруға болады. Өткен тақырыпты еске түсіруге болады. Жаңа тақырыптан сұрақтар қойсақ болады. Бірінші, екінші және жұптық тапсырмалар ұйымдастыруға және топтық жұмыстар ұйымдастыруға болады. Алтын сақа ойыны арқылы осылай сұрақ жасыруға болады. Кез келген асықты анимация арқылы басқан кезде сұраққа дұрыс жауап бергенде асықтар анимация арқылы қозғалады. Ал қате жауап берсе, асықтар қозғалмайды. Және жаңа айтып өткенде сабақтың соңында қолданатын болсақ, осылай кері байланыс жасауға болады. Мысалы, сабақты толық түсіндім, сары асықты басса, оқушының басқан номері көрініп тұрады. Көк асықты басса, сұрақтарым бар деген сөз. Сабақты толық түсінбедім десе, қоңыр асықты басады анимация арқылы. Бұл алтын сақа әдісін пайдаланған кезде мен қандай мақсатқа жеттім? Бұл әдісті сабақта қолданар кезде сабағым жеңіл әрі қызықты, оқушыларға сабаққа деген қызығушылығы артады. Осы әдіс арқылы сабағымның мақсатына қол жеткіземін. Және оқушылардың күтілетін нәтижелер. Оқушылардың пәнге қызығушылығы артады. Алтын сақа әдісінде жылдам жауап беру, тез ойлау талап етіледі. Бұл зейін мен реакцияны дамытады. Ұлттық элементтерді қолдану арқылы сабақ қызық өтеді. Бұл оқушыларды белсенділігі артады. Ойын арқылы қайталау мен бекіту оқушының есте сақтауын жақсартады. Бәсекелестік рухы мен жауапкершілік сезімі күшейеді. Сыни ойлау және логикалық қабілеті дамиды. Назарларыңызға рахмет.